Сарын тобы енді актерлік қырынан танылуда. Олар жуырда отандық телеарналардың бірінде түсірілетін телехикаяның екінші маусымында бой көрсетпек. Біз онда басты рөлдерді сомдамаймыз. Солай дегенмен бізге ол бір жағынан тәжірибе, бір жағынан өзімізге қызық, өзімізді басқа қырынан, актерлік қырынан сынап көруге табыр мүмкіндік туып тұр. Айтпақшы, зарындықтарды іріктеуге ұйымдастырушылардың өздері шақырған. Кино әлеміне алғаш рет қадам басқан дуэт бұл мүмкіндікке қуануда. Бірінші рет болғандықтан онда кастингте бізге сәл ыңғайсыздау болды. Күлкілі жағдайлар көп болды. Енді актер маман емеспіз ғой біз, тәжірибеміз жоқ. Бірақ жаңағы кастинг директоры режиссерларына ұнадық. Екеуінің аталмыш телехикаядағы рөлдері де өзгеше болмақ. Бұл телехикаяда біздің жұбымызды екіге бөледі. Біз бір сериалда ойнасақ та, бірақ бөлек-бөлек кадрларда боламыз. Сонысы сәл өкініштірек. Сондай-ақ Сарын тобы шығармашылығын да ұмытпақ емес. Олар тыңдармандарына қазіргі заманға сай туынды дайындауда. Шығармашылықта жаңалықтар көп. Біріншіден жаңа заманауи түрдегі туындымыз дайындап жатырмыз. Ол әннің аты «Деме» деп аталады. Жарыққа шығады жақын арада. Және де көптеген баяғы ескендерімізге ремикс жасап жатырмыз. Бұл да эксперимент түрінде жасап көріп жатырмыз. Жас болғаннан кейін экспериментті ұнататын болар. Өйткені халықтың құлағына, жүрегіне жатталып қалатын ән шығарсақ па дейді өздері. Жаңа заманауи әнмен қатар біз достар жайында да өте керемет жүрекке жағымды бір достардың арасында тез айтылып кететін керемет әніміз «Достарым» деген әнімізді ұсынамыз. Айтпақшы, сарындықтар бейнебаян түсіруді де жоспарлап қойған. Біреуіне түсіреміз, әзірге біреуіне. Мүмкін екеуі де бізге қатты ұнап, екеуіне де түсіріп қалармыз. Алдағы уақытта ол шешіле жатар. Шешілмеген бейнебаянның түсірілімін Сарын тобы күз айында бастамақ. Ал жаңа әндерін олар жуырда Алматы қаласында өткізілетін «Гәкку даусы» фестивалінде халықтың назарына ұсынады. «Гәкку даусы» фестивалінде міндетті түрде «Күн мен аяны» орындаймыз. Және де жаңағын айтып кеткен әндер егер дайын болып жатса, сол әндердің біреуін тұсаукесер қылып «Гәкку даусында» шырқаймыз. Ал Сарын тобының жаңа әнін бірге қосылып шырқағыңыз келе ме? Ендеше 16-шы қыркүйекке жоспарланған «Гәкку даусы» музыкалық фестивалінде жүздескенше.